Саламатсыздар, студияда мен София Шукурова чалышам, күніне сәсіва қаларақта тариф етмеге hazırмыз. Русия хакимияты ғарби санкцияларға қаршы чықмақ үшін план азырлады. Бұақта премьер-везир Михаил Мишустин хакимиятының сынырланулар шарайтында devlet иқтисадиетіні көтерілмесі бойынша бірінші топлашуында айтты. Оның сөзлеріне көре санкциялар себебінден чоқысы истисал ве логистик yollarını başqaca çalıştırmaq керек olacak. Санкцияларға қаршы шығарылған бірінші весиқалар Devlet Думасы тарапынан енді таздықланды. По поручениям Президентнің еміріне бинайын бірчоқ шарайтлер азырланды. Базылары біріншілер сырасына кірсетілді. Бұл пек яқшы шекілленген весиқа. Оны дайыма толдырмаға вевазиетке көре шығармаға мүмкін. Шымды оңа еріне кетіргенлерінден ғайры да 100-ден зияде тешебюз кірсетілген. Оның умуми фияты 1 триллион рубле. Бүгінгі күнде Қырымда шайт ве әрзақ олмаған малларының қытлығы жоқ деп білдірді ки Сергей Аксенов. Ондан да башқа иләжіларға фиятларының көтерілмесіне бойынша сынырлануларға есе федераль севейді қабул олынуы деп қошты. Регионда да керекли иш алып барыла тәфсилатлар левхамызда. Алма, мандарин, апельсин, лимон, хыяр барывды. Теплицаларда өстірілген. Фердане Суфьянова тиджаретнен 30 елдан берлі оғыраша. Оның айтқанына көре, сонке авта ичінде сатын алынған фиятлар көтерілді. Фиятлар көтерілді. Пек палы. Хартопның көтере фияты 65 рубле. Эвел да уджуз еді. Хапыста яқшы хартоп 60 күміш еді. Жымхуриетте 13 бин тижарет объекті бар. Сонки авта içinde 2,5 бин қайды бұзылығы қайты олынды. Меселя кефеде иш адамы картопқа олған фиятны 3-тен біріне көтерді. Иримчеге 1,5 кереге. Чүкендерге фият 75% артты. Қырымда тижари меркез чүкен ве базарларының мемориятлері фиятларны тұтмақ үшін çalışалар. Пырныч, гречка, яхы пысы керегі хадар бар. Олар дайыма сытылықталар ве фиятлары да көтерілмей. Суд мақсулатлары мейва себзелеріне дайына меселе. Ашайтмаларына фиятлар суни шекілде көтеріле. Қырымда оларға дефицит жоқ. Яқын вақытта Жымхуриетке 2000 тонна шекер, 600 тонна пернич ве 150 тонна гречка көтерілежек. Хакимияты бұл мақсулат насыл фията сатылajağını белгіледілер. Краснодар шirketlerinin аңлашмалар тізілді. Малны güzel фиятларда алacağımız. Бізде mesela шекернің фияты 80 рубледен çok olmamak керек. Сатын алған фиятымыз 65-67 кумуш. Yani сатлыққа о 80 рубледен pahalı olmayacak. Ondan da başqa fiyatlарны незарет etken системада бақылajaq. Әрбір шәһәр ве районда мәсулиетлі мемур тәйінленежек. О везиклерінің берген әмірі бойынша 32 мақсулатның фиятыны незарет етежек. Біз шымды оғымызге қатты вазифе қоямыз. Yani апрельнің 1-не қадар фиятларны керек дәрежеде тұтмалымыз. Бұл фиятлар Қырым Жумхуриетінің санайы сиясеті векой қожалық везірліклерінің сайтларында ерлештірілген. Yani бөлелікнен фият незареті системасыны шекілендіреміз. Ama bunun beraber tek şahsi iştiragımız ve mesuliyetimiz haqiqi malumat bere bile. Незарет автода бір керек кечерележек. Қырым хакимияты Русия үкіметіне ашайтмаларының фиятларына девлет идаресіні көрсетмек кереклігі ақта тәклиф yoladылар. Сусана Садыкова, Арсен Фукала, Милет үшін. Бұл hafta Қырымда маска низамы лягу етілежек. Бұл hafta Қырым елбасшысы Сергей Аксенов хабер етті. Сынырланулар енді 16 март күні алыма біле. Vaziyet stabil yönelişke kire, hastalarının sayısı eksili, omikron ştamı yengilce geçe. Umumen alganda bu Rospotrebnadzorның tevsiyesi. Dnepr suvu Şimali Қырым kanalı boyunca Jankoy rayonundaki birinci nasos stansiyasına yetip keldi. Bu hafta Қырымның vitsen-veziri Yuriy Gatsenyuk bildirdi. Onun aytqanına göre 8 yıl devamında kanal ve onun nasos stansiyaları suv берілуіне azır edilir. Biz şimdi suvni qabul etmege hazırmız. Kakhovkadan kelgen Dnepr suvu Jankoyga yetdi ve birinci nasos stansiyasında buluna. Bu su çeşit tağlar boyunca Қырым Cumhuriyeti içinde berilecek. Ukrayna sakinlerine gumanitar yardımının birlikte Rusya dersliklerini de alıp ketmek gerek. Bu hafta Vladimir Konstantinov Қырым Devlet Şurasının azalarının keçirilgen toplaşu vaqtında aytты. Onun fikrince milletçiliknin Çekov mektep çağından başlamak gerek. В этой идеологии нет сочувствия. Bu ideologiyada merhametlik yok. Ballarının miylerini karıştıralar. Olar bala bakçasında Moskalaku Nahilaku altında oynaylar. Buna bala bakçasında ogreteler. Doğanında naşalaylar.
Соң әлбетте русларны sevмейіп осып чыға. Ойлы адамларға русны өлдірмек қателік сайылмай. Қырымға Ставропольден 80 тонна гуманитар юк кетірілді. Оның тәркебінде ашайт мақсулаты су, фурба, гигиена васталары ве ДНР ве ЛНРден мечбури шекілде көчіп келгенлер үшін бүтін керекли шейлер бар. Мұнда Ахмеджете ерлешкен ноқталарының бірінде әршені сайлап да бір құланмаға толдыралар. Бұтын керекли шейлер жиылacak. Ишлер МЧС'нің незареті алтында алып барыла. Әр шей Единая Россия фырқасының байрағы алтында кечіріле. Мұнда транзит ұлына, яғни біз әр шейні ер-еріне ерлештіреміз. Соң юк керекли ерге алып кетіріле. Керештеки екінші санлы поликлиниканың капиталь тамираты апрель айында екіленecek. Işçiler тамир вақытында оның мемори дегерліклеріне де тихат айырдылар. Ондан да башқа тыш қызметші бинаның мемори хусусиетлеріні сақлап, ок тарафыны реставрация етмеге планлаштыра. Тәфсилатлар левхамызда. Дежурное освещение. Нөвбетчі фенерлер, егер вақыт çalışқаны бозылса, нөвбетчі сою бар. Хасталар қаранлықта ятмаға қорқмасынлар. Мехамадгали Зинуров поликлиниканың мерkezini көстере бойынды бұтынлей азыр контроль панеля. Бұл объекте мойындис кечкен сененің март айындан берлі çalışа. Оның айтқанына көре бинада капиталь тамират 30 жылдан берлі олмағанны ади көзінен біле көрмеге мүмкін еді. Тақтадан ясалған таванлар бүкілген. Дамкраттан көтермек керек олды. Дам да ярамай. Яғмұр яққанда ичерге кірейді. Оның үшін екемлер мұнда отырмайдылер. 900 квадрат метрлік поликлиниканың тамираты кечкен сененің март айында башланды. Құрыжылар ішлеріні бинаның уч қатында бітірелер. Объектінің азырлығы 80%. Табанларға бұтынлей бетон төкілді, құрыжылық төшемесі япылды. Бірінші қатта қыздырыжы системасы ве вентиляция кече. Поликлиникада сигнализация ве қыздыру системасыны яптылар, кондиционерлер ерлештірілді. Айры шекілде үшінші қатның таванындаки барельеф сутун ве кемерлерні тамир етелер. Ондан да башқа тыш қызметші бинаның мемори хусусиетлеріні сақлап поликлиниканың ок тарафына құрмаға істей. Тыш ішлері бойынша мейданда демонтаж ішлеріні кечірдік, бір да бетон төктік. Сақатлар үшін пандус ясадық. Поликлиниканың капиталь тамираты идаре мақсадлы программа бойынша алып барла ішлер үшін 67 миллион рублей айырылды. Епсолы бинада 23 ода бар. Екімлер поликлиниканың açılышыны сабырсызлықнен беклейлер. Мұнда чешіт мутихасыз екімлер çalışacak коллектив баяғы балабан. 60 адам çalışа. Оларның сырасында педиатр, терапевт ве дигер мутихасызлар çalışа. Объекте екі тыш қызметші çalışа, екіншісі тыш ақлары ве территорияның тамиріне да кечкен сененің декабрь айында башлаган. Тіби Моисесе кереш сакинлеріне оз қапыларына енді майы сайында ачачақ. Алиме Мустафаева, Сусана Садыкова, Арсен Фукала, Милет üçün кереш. Гүлні тек дөлберлігі дегілді файдалы хусусиетлері үшін де севейлер Қырымда оны өстірмек үшін уникаль шарайтлер бар. Енді бір асырдан берлі эфир яқ істесалы ярым адамызның зиярет пақарақасы ола қолланыла. Тешкелят ел 50-ден зейді янылық чықара. Қырым косметикасына бұзым қадимлерімізді қымет кесті. Bu maxsus tubu машинасы o автоматик шекілде косметиканы құтыларға ерлештіре. Бір саты, бір бұчуқ, бин флакон толдырыла. Bu maxsus tubu машинасы o автоматик шекілде косметиканы құтыларға ерлештіре. Бір саты, бір бұчуқ, бин флакон толдырыла. Әршай азыр олған сон хадимлер ос ерінде ешіні япа. Бірісі төке, дігері қапақ қапатта. Құтуларға толдырыла ве иш тез кете. Ама ойлы вазиетлер ола ке, çalışқан адам ас ола. Ләкин бұна бақмадан әркес ос ерінде білген ішіні япа. Ольга Сапронова, яш хадым. Бұ ерде 2 елдан берлі çalışа. Косметиканы қолнен толдыра. Шымды максус флаконларға көзлер үшін пачыларны төке. Бір елақта 5 адам çalışа. Косметик ширкетлері ось максулатыны ярмыдымызда өсірілген сырф хамалдан ясай. Лабораториялар бар, керек талир япыла, ама боле шарайтлер косметик ширкетінде yok. Косметиканың тіргібіне қойылған айсас максулат Қырым гүлінің гидролаты. 100% сырф максулат. Дүлберлік ве генчілі кечін иляш. Истисалымызда біз сас ерні Қырым, Ядарусия мақсулатына береміз. Бүгіл лаванда чечеклерінің гидролат ве эфир яғлары, яғни ерні мақсулатны қоланмаға тырышамыз. Бұл елі шіркет 92 яшыны толдырды. Мұдыры Иван Гладунның сөзлеріне көре, бұл вақыт ішінде ешхане бір чоқ бұхран ве санкцияларны яшады. Ама боле шейлер
Onun inkişafına keder etmedi. Bugün bu şirketin mahsulatı yarımıdımızın ziyaret varakası. O her yıl 50'ye yakın yanı markalar çıkara. Biz her bir çetel mahsulatının yerini ala bilemiz. Bunda eminmiz. 90 yıl içinde bizim reseptlerimiz teşkilini geçti. İstimacılarımız pek begine. Bizge teşekkürlerini bildiriyorlar. Bu yılda teşkilata 1.200.000 sırf kosmetik mahsulatı istisal etili. Sonki vakıtta talap ep artmakta gerek olsa ise istisalını 5 kerege artırmağa çare var. Sabina Demiyeva, Sivila Mimetova ve Arsen Fukala. Millet için Ахмеджит rayonu. Зиманеви Парлах ve Kıntavlı Krasnoperikopsk rayonunun Kokey köyünde aynı böyle şarayetleri olgan 115 yerlik modül bala bakçası kurulan. Onun kuruculukına 95 milyon ruble ayrılgan. Tafsilatlarını Susana Sadıkova bilem. Kokey koyunun Alexander Karapchuk adına okul terbiye kompleksine tek mektep talebeleri dağıldı. Da 56 mektetten evvel yaşında olgan balalar katnay. Onların dersleri için birinci kata yerleşken odalarını hazırladılar. Bu yerde Yulia Grigoryeva'nın da uç balası okuy. O balacaklar yanı ve Kıntavlı bahçağa baracağını sabırsızlıkla bekley. Çoğusu balacıklar evde otura, çünkü yerler yetişmey. Bekleyemiz, sabırımız yeter dep umut etemiz. Bu sene balacıklarımız yanı bala bahçesine baracaklar. Kokey koyundaki bala bahçesini geçken senenin oktyabr ayında kurup başladılar. Yanı bina bütün zemanevi talaplarga uyacak. Yanı bala bahçesinde bütün gerekli alet ve mebel olacak. Kurucular bina yanındaki yerini de abadanlaştıracaklar. 5 tane balaban saçak, ışıklarını yerleştirecekler. Sportif meydançık ve piyadeler için yolçuklar kurulacak, terekler saçılacak. Ondan da başka mühendis ahları, signalizatsiya ve video gözeticiler yerleştirilecek. Balacıklar tulduracak gruplardan gayrı munda da psikolog, logoped ucularının odaları da olacak. Resim studiyasını kiçkine muzeyde yapmağa planlarımız var. Onlar balaların inkişaf etmesine yardım edecek. Modül bala bahçesinin kuruculuğu Kırım Cumhuriyeti'nde Tahsil İnkişafı adlı devlet programması boyunca alıp barıla. Kuruculuğa 95 milyon ruble ayrılgan. Balacıklar tulduracak gruplardan gayrı munda da psikolog, logoped ucularının odaları da olacak. Resim studiyasını kiçkine muzeyde yapmağa planlarımız var. Onlar balaların inkişaf etmesine yardım edecek. Ondan da başka bala bahçesine Cuma ablam, Ulu Çokrak ve Varantsovka koylarından ballar katnaması mümkün. Susana Sadıkova, Kim Bekirov, Millet için. Krasnoperikopsk rayonu. Televidение kadrdan başlana. Onun için bu sahada en mühim zanatlardan biri operator. Biz öz işinde mütehassıs olgan adamlarla tanıştırmağa devam etimiz. Bugün Millet ve onun komandası rubrikasında Maksim Golubov haqda aytacağımız. Bu oğlan öz işini pek yaxşı bilem. Çekimler vaxtında o gerekli rakurs, mesafe ve aydınlıkını seçip alam. Maksim bizim takımımızda 1,5 yıldan beri çalışa. Onun tarixini nevbette kelevhamızdan seyretiniz. Ballar, selam. Maksim kayda? Biz acele çekimlerge çıkmak gerekmiz. Ona telefon etin lütfen. Men keldim. Max, sen saat 8'de çıkmak gereksin, tezce ol. Şimdi 7:57, yetişerik. Первым этапом Çekimlerge hazırlanganda birinciden TJK toplana. Her şey yerinde olganını çekimlerden evvel teşkirmek gerek. Максим, her şey yaxşı galiba ama kel burada yazıp alayıq. главная особенность нашей работы. İşimizning esas hususiyeti biz çeşit şaraitlerde çalışamız. Çekimlerge ketkende atta ne olganını bilip olamaymiz. Yetip kelgen soң yavaş-yavaş ne yapacağını anlaysın. İşimiz pek yaxşı elbette, ama çeşit kıyınlarga da rast kelemiz. Bazıda avalar bozuk ola, bazıda ise çeşit beklenilmegen vaziyet çıka. Lakin bir şeyge bakmadan sen özüngni kolda tutmak gereksin. Baştalары men birge bir көрешувнен мерахлана edім. Şimdi çalışkanım için vaxtım az qala.
Шуның үчүн тендырыс толмак үчүн evde азча хидман этем. Оның үчүн мында бутун керекли шейлер бар. Я учусь КИПУ. Мен Февзи Якубов адына КМПУда журналистика факультетінің 3-нче курсында окуйм. Зенатым маңа эвелден мераклы еді. Озымны онда сынаған соң да пек бегендім. Соң исе бабам насыл йөнелиште кетмек керек болғанын айтты. Бойлы етіп мен оператор олдым. На милиции я, наверное... Миллетте мен енді 1,5 жылдан берлі çalışам. Бу вакыт ичинде мен мында тек ишдеждегілде, да айле де таптым. Бүгінге БЭПС хаберлер милли телеканалынан айрылмаңыз. Хайырлы акшамлар.